Сәлем, достар! Бұл Smiles 4-ші кітап және Activity Book. Алдағы уақытта біз Smiles 4-ші кітаптың Activity Book-ы бойынша да жаттығулардың түсіндірме видеосын салатын боламыз. Қазір 36-шы беттен бастайық. Бірінші тапсырмада Send, Chat және Use деген есіктерді орын орындарына қойып жазып шығамыз. Send-ті екі рет пайдалануға болады. Send emails, send text messages, use a mobile phone, chat online. Және суреттермен сәйкестендірдім. One is A, second is C, three is B, and then four is D. Next exercise 2, read and complete. Бұл жерде де тоже сондай. Give, hug, shake және call есіктерін дұрыс жерге қойып жазуымыз керек. Екіге give жазамыз, үшке hug және төртке shake деп жазамыз. Келесі тапсырма бойынша бұл жерде суретке қарай отырып жасайтын тапсырма. Және бірінші әріптер жазылған сөздердің ары қарай сіздер өздеріңіз табуларыңыз керек. Және егер информациямыз, берілген информация дұрыс болса yes деп жазамыз, дұрыс емес болса no деп жазамыз. Так, бұл жерде they are two motorbikes behind the van, yes. Both men on the motorbikes are wearing a helmet, no. The man in the van is wearing a seat belt, no. There is a picture of a hot air balloon on the van, no. There is a helicopter in the sky. There is a scooter next to the woman. Yes. We can see the rails of the tram in the street. No. Осылай жазамыз. Енді келесі төртінші жаттығуда оқимыз және толықтырамыз. Мына шеттерінде бізде bigger-дан бастап, bigger and clean-ға дейін етістіктер ойын. Сінесімдер adjectives жазылған. Кейбір adjectives бірінші формасында тұр, ал кейбіреулері салыстырмалы comparative adjectives болып тұр. Яғни салыстырмалы сінесім. Мен кейбіреулерін қызыл мен кейбіреулерін қара мен сәйкестендіріп қойдым. Екіншісінен жазамыз cheaper. Үшіншісінен жазамыз slow. Төртіншісіне safe. Бесіншісіне bigger. Six is clean, seven is dangerous, and the last one, eight, is noisy деп жазамыз. Келесі 38-ші бет бойынша, PeopleSpeak бойынша 54-ші беттегі текстті қайтадан оқып, қай бала қай мемлекет туралы айтты, соны тек қана жазып шығамыз. Third is Kazakhstan, second is Brazil, fourth is Thailand. Және 6-ші жаттығуда қарамен жазылғандар қате болып есептелінеді. Солардың орнына жоғарыда тұрған сөздерді қоямыз. Dark-тың орнына old, home-тың орнына some fresh air, around-тың орнына back, old деген сөздің орнына dark деп жазамыз, back-тың орнына home деп жазамыз. Келесі 39-шы тапсырмада, 39-шы бет бойынша тапсырмалар барлығы мамандыққа байланысты. Бұл жерде second is A, computer programmer деп жазамыз. Third is B, news reporter. Four is E, mechanic. And the five is D, architect. And the one is C, is nurse. Келесі 8-ші тапсырмада оқимыз және мамандықтарды табамыз. Second is photographer. Third is waitress. Төртіншісі shop assistant және бесіншісі electrician, яғни фотограф, даяшы, shop assistant дегеніміз ассистент, дүкендегі сатушы, немесе бесіншісі электрик деген сөз. Келесі 9-ші бет бойынша біз A, B немесе C-ді таңдауымыз керек. Екінші тапсырмада бізде E-ді таңдаймыз. In-ді таңдаймыз, яғни B жауабы in the world. Біз әрқашан осы үшсіз бірге жазылады in the world. Of the world деп ешқашан айтылмайды. Than the world деп де ешқашан айтылмайды. Сол үшін B жауабы. Үшіншісі bad болады. Төртіншісі C болады. Екені бұл жерде салыстырып тұр. Helicopters пен planes деп.
Және 5-сі бізде талас болады. Бұл жерде күшейт белгісін есімі қолданып тұр. Сол үшін таласты таңдаймыз. Келесі 40-шы бет бойынша бізде 6 сұрақ бар. Сол 6 сұраққа A, B немесе C жауабын біреуін таңдауымыз керек. Бұл жерде 2-ші менің жазғаным 2-сі жазылмай қалыпты. Бұл жерде біз таңдаймыз has-ді. B жауабы. 2-сінде B таңдаймыз. 3-сінде playing. 4-сі A, best, 5-сі A, relaxing, and 6 is end болады. Так, сіздерге видео пайдалы болады деген үміттемін.